Армысыздар, жетсу орнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Мадина Берікқызы, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Ай сайын орта есеппен 50 мыңға жуық адам жұмыстан қысқарады. Бұл елдегі статистика. Жалпы еңбек шарты бұзылып, жалақы уақытылы төленбесе не істеу керек? Жұмысшыменен жұмысшының ара қатынасын түгелдей, жұмысқа кіргеннен жұмысқа шыққанға шейін қарым қатынасты бәрін бақылайды. 4 сағатқа жуық уақытта үзіліссіз 75 күй тартылды. Қорқыт этно ансамблі Гиннес рекордтар кітабына енді. Жетсулық еріктілер ерлеп тұр. Қарттарға көмектесіп, балалар үйінің тәрбиеленушілеріне тіл үйретеді. Өрендерді робототехника бағытына баулайды. Бұл топтың мақсаты ең біріншіден қоршаған ортаны қорғау, және де көмекке мұқтаж жандарға көмектесу. Елдегі қазба байлық көздерінің азаюы геология саласы үшін өзекті мәселеге айналып отыр. Өйткені кенді орындарынан қазбаны алғаннан кейін орнын қайта толтыру тиісті деңгейде іске аспайды. Ал жаңа орындарды ашуға кемінде 10-15 жыл керек. Сондықтан геологиялық барлау жұмыстарын қазірден бастау қажет. Бұл туралы үкіметтің кезекті отырысында экология, геология және табиғи ресурстар министрі мәлімдеді. Айтуынша, проблеманың шешу үшін кешенді шаралар жүргізілуі тиіс. Осы мақсатта отырыста алдағы 4 жылға арналған мемлекеттік геологиялық барлау бағдарламасының тұжырымдамасы таныстырылды. Сонымен қатар, премьер-министрдің төрағалығымен өткен жиында электрондық сауданы дамыту, қазақстандық цифрлық сауда платформаларын қолдаумен құру мәселелері талқыланды. Бұл бағытта алға қойған міндеттерге қол жеткізу үшін қоғамды электронды саудаға жаппай тарту керектігі айтылды. Жиын соңында 2020 жылы мемлекеттік және квазимемлекеттік сектордың өндірістік емес шығындарын азайтуға ұсыныстар ортаға салынды. Жалпы алғанда шығыстарды оңтайландыру бойынша жалпы сомасы 128,6 миллиард теңгеге ұсыныстар берілді. Оның ішінде мемлекеттік органдар 23 миллиард теңге, өңірлерден 26,6 миллиард теңге және квазимемлекеттік сектор субъектілерінен 79 миллиард теңге. Мемлекеттік бюджет бойынша оңтайландыруға мынадай шығыстар ұсынылды. Семинарлар, конференциялар, автокөлік, жиһаз сатып алуға арналған шығыстар, іссапар, өкілдік шығыстар, талдамалық зерттеулер және өзге де приоритетті емес шығыстар. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, елдегі ірі кәсіпорындар мен компанияларда ай сайын орташа есеппен 50 мыңға жуық адам қысқартуға ұшырайды. Оған себеп жұмыс берушінің жұмысшы жалақысын уақытылы төлемеуі, штатты қысқартулар. Осы ретте жұмыс берушінің шешімі қаншалықты заңды? Егер еңбек шартыңыз бұзылып, еңбек ақыңыз уақытылы төленбей жатса, не істеу керек? Еңбек қатынастары саласындағы өзекті мәселелерді әріптесім Елдана Серікбайқызы сарлап көрді. Аянбай жұмыс істеп, күндіз-түні төккен маңдай тер лайықты бағаланбай, төленбесе қандай күйде боласыз? Жәбірленушінің жан айқайы жалақы дауы әлі күнге күн тәртібінен түспей келеді. Бұл мәселе Алматы облысында да өзекті. Проблемалық нысанның бірі Қапшағай қаласындағы МО-25 Мостоатрат компаниясы. 380 жұмысшыға 107 миллион теңге қарыз. Бұл Рязанов атындағы номері 25-ші көпір құрылысы үшін төлену қажет еңбекақы. Бұған дейін облыстық еңбек инспекциясы кәсіпорында 6 рет әкімшілік жауапкершілікке тартқан. Алайда аталған нысан ұйғарымды ескермей отыр. Бүгінгі таңда 6 жоспардан тыс тексеріс жүргізілді. Енді жоспардан тыс тексеріс демекші, оның бәрі арыз шағым бойынша тексеріс жүргізілді. Сонымен бірге және де прокуратура, жаңағы облыстық прокуратураның талаптарына сәйкес, және де арыз шағымдардың арқасында біз тексеріске шығып, бүгінгі таңда 6 әкімшілік жауапкершілікке 6 рет жаңа тарттық, ұйғарым бердік. Алайда берілген ұйғарымды орындамаған үшін бүгінгі таңда ауданаралық экономикалық сотқа жүгіндік. Осы ағымдағы 2020 жылы экономикалық ауданаралық соттың шешімі шықты 16 қаңтар күні. Біздің берген нұсқаманы мәжбүрлеп орындату үшін. Енді ол заң аясында 30 күннің ішінде күшіне енеді.
күшіне енген күннен бастап, біз сот орындаушыларға жолдайтын боламыз. Еңбек кодексін бұзушылар тізіміне тағы екі кәсіпорын кіреді. Бірі Іле, екіншісі Ақсу ауданында. Еңбек ұжымы 2019 жылы Ақсу өңіріндегі Жетісу Гранит серіктестігіне тексеріс жүргізген. Нәтижесінде еңбек заңнамасын бұзу фактісі анықталған. Яғни кәсіпорын 17 адамның алдында 4,5 миллион теңгеден астам жалақы қарыз. Қазір осы тіркелген деректерге қатысты тиісті іс-шаралар қолданылып жатыр. Ол бойынша мемлекеттік еңбек инспекторы жоспарын жүргізді. Тексеріс қорытындысы бойынша нұсқамасын берді, әкімшілік хаттама толтырылып, жауаптылға әкімшілік жауапкершілікке тартылған болатын. Алайда бүгінгі таңда ол нұсқаманы орындамай жатыр. Сол себепті сотқа жүгіндік, бүгінгі таңда сот процесі жүргізілу үстінде. Іле ауданында бүгінгі таңда еңбек жауғашты жаңағы мекемесі бар, филиал Іле ауданында орналасқан еңбек жауғашты кәсіпорынның. Ол жерде 44 адам алдында жалақы қарыздары бар, 11 миллионнан астам. Енді ол бойынша сот орындарына жүгіндік, өйткені біз берген ұйғарымыз бар, жаңағы әкімшілік айыппұлдарымыз бар, бүгінгі таңда орындалмай жатыр. Енді оны сот орындарына жүгіндік, енді сотта қаралу үстінде. Еңбек нарығында жұмысшылардың құқығы жиі бұзылып, азаматтардың өміріне қауіп төндіретін деректер кездесіп отырады. Мәселен, былтыр облыстық еңбек инспекциясына 1000-ға жуық арыз түскен. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 300 арызға артық. Ал биыл жыл басынан бері басқармаға 100-ге жуық шағым келген. Мамандар оның басты себебі жұмыс беруші мен жұмысшы арасындағы еңбек келісім шартының жасалмауында деп түсіндіреді. Бұл жерде басым бөлігі арыздардың жалақы төлеме болып табылады. Одан кейін жаңа жұмысқа орналасқан кезде еңбек шартын жасаспай жұмысқа қабылдайды. Мынау біздің мекеме, еңбек инспекциясы бойынша басқармасы, мынау жұмысшы менен жұмысшының ара қатынасын түгелдей жұмысқа кіргеннен жұмысқа шыққанға шейін қарым қатынасты бәрін бақылайды. Ол мысалы жұмысқа кірген кезде еңбек шартын жасасуы, айлық жалақысын төлеуі, одан бөлек жаңа жұмыс уақытын сақталуы, еңбек жаңағы трудовой отпуск дейді ғой, еңбек жаңа демалысын беру керек болады, соның бәрін біз қадағалаймыз. Қазақстанда еңбек инспекциясының саны үнемі қысқарып келеді. Бүгінде елімізде мұндай 260 маман бар, оның 13-і Алматы облысында. Сондықтан барлық кәсіпорындарды толық қамту мүмкін емес. Мәселен, бір жылда шамамен 1000-ға жуық тексеру жүргізіледі. Соның 90% жұмысшының шағымы бойынша. Осы орайда еңбек министрлігі ұсыныс жасады. Біржан Нұрымбетов алдағы уақытта мемлекеттік инспекторлардың мәртебесін көтеріп, олардың санын 2,5 есе көбейтсе дейді. Айта кетсек, қазіргі уақытта мемлекеттік еңбек инспекторларына көптеген шектеу бар. Олар прокуратурадан, тиісті органдардан рұқсат алмайынша, жұмыс берушіге алдын ала ескертпейінше, еңбек заңнамасындағы қандай да бір заң бұзушылық туралы шағымға орай әрекет ете алмайды. Тіпті сала мамандары жалақы төленбеуіне қатысты бүкіл ұжымның емес, бір азаматтың ғана шағымын тексере алады. Егер аталған жоба заң аясында жүзеге асса, еңбек инспекторлары кәсіпорындарда еш кедергісіз тексеруге құқығы беріледі. Елдана Серікбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Облыста өз бизнесін бастап, ісін ілгерілетіп отырған іскер әйелдер саны күн санап артып келеді. Солардың бірі қапшағайлық Дина Тайшыбаева. Бүгінде кәсіпкер өзі тұратын аймаққа сән саласының мамандарын даярлауға арналған оқыту орталығын ашты. Дина Тайшыбаеваның сән индустриясында жүргеніне 5 жыл, өз кәсібін дөңгелетіп, 16 адамды жұмыспен қамтып отыр. Білген түйгенімен бөлісуді жөн көріп, Қапшағай қаласында мамандар даярлайтын оқыту орталығын ашты. Онда тұрғындар еңбек бағдарламасы бойынша қысқа мерзімді курстан өте алады. Мұнда жұмыссыздар, тұрмысы төмен отбасы, мүгедек жандар, стилист, визажист сынды 10-ға тарта мамандықты тегін меңгермек. Сабақ соңында қатысушылар арнайы халықаралық сертификаттарға ие болады. Жастарға өзімнің білімімді халықаралық деңгейдегі, себебі мен Мәскеу қаласына оқып келдім, Дубай қаласынан оқып келдім, Кавказдан келген Диана Омаровадан тәлім алдым. Сондықтан да соларға, қазіргі жастарға өзімнің білетінімді үйретіп, сол үшін аштық.
Дина секілді өзісін дөңгелетіп отырған іскер әйелдер қапшағайда жыл санап артып келеді екен. Мәселен, қалада 4409 шағын және орта бизнес субъектісі болса, олардың 55%-ын қыз-келіншектер басқарады. Соңғы 2 жылда шаһарда бастау жас кәсіпкер жобасы арқылы 325 адам оқытылса, олардың 200-ге жуығы нәзік жан екен. Былтыр 2019 жылы 184 әйел білім алыпты, атамекенде бастау бизнесте. Олардың 62-сі қаржы алып, 62 миллион құрамда теңгеде қаржы алып, өз бизнесін бастады. Енді әр банктың және мемлекеттік бағдарламаларда әйелдерге арналған бағдарламалар бар. Олар бір жеңілдіктер жасалады әйелдерге. Әйелдердің белсенділік танытуы облыста да байқалады. Ресми дерекке сүйенсек, өңірде 120 мың кәсіпорын бар. Оның 52 мыңға жуығын әйелдер басқарады. Жалпы өңірде көпбалалы аналар мен отбасыларға жан-жақты қолдау көрсетіліп келеді. Түрлі бағдарламаларда жүзеге асырылуда. Амина Құдайберген, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Хабарымыз жалғастырамыз. Өңірде су тасқыны жағдайы тұрақты. Қазгидромет мамандарының хабарлауынша, ақпанның 2-ші 10-күндігінде күн күрт жылынады. Ауа температурасы 0-ден 5 градусқа дейін көтеріледі. Аймақта төтенше жағдайдың алдын алу жұмыстары күшейтілген. 407 гидротехникалық құрылым іске қосылды. 76 су қоймасы мен тасқын қаупін өлшейтін 96 арнайы бекет құрылыпты. Мамандардың жауапты маусымға дайындығы Жетісу медиа алаңында айтылды. Ақпарға сәйкес, қазір барлық аудан қалаларда қауіпсіздік шаралары қолданылып жатыр. Күн сайын мониторинг жасалып, тиісті ақпар сараланып отыр. Қазір біздің каналдар, жергілікті атқарушы органдар, каналдар мен арықтар тазалануда. Енді әр аудан әкімі, әр ауыл әкімі оны білет, сол жерде бізбен бірлесіп жұмыстар істеп жатыр. Өткен жылы 2019-да айтсақ, осы су тасқын аз болды. Осы мен білуім бойынша қазір айтайтынымыз, ол Қарасай ауданында біреуісі болды, Талдықорғанда екеуі. Илья Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің еріктілер қозғалысы ел игілігі үшін қызмет етеді. Оқу ордада бүгінде 13 волонтерлық клуб бар. Олардың әрқайсы белгілі бағытпен жұмыс істейді. Бұл жолы Аяла жасағы 71 жастағы зейнеткерге көмекке келді. Нина Никифорованың әргіні бір-біріне ұқсас. Жалғыз басты зейнеткер тәулігіне 24 сағат. Аптасына 7 күн бойы 4 қабырға ішінде. 71 жастағы кейуананың үй шаруасымен айналысуға қауқары да қалмаған. Сондықтан еріктілердің келгеніне еріксіз қуанышын жасырмады. 2 года назад у меня умер дед. 2 жыл бұрын жолдасым қайтыс болды. Содан бері жалғыз тұрам. Өзім 3-ші топтағы мүгедекпін. Жалғыз қызым Алматыда. Жұмыстан қолы тимейді. Анда-санда келеді. Ерікті жастар үй шаруасына көмектесіп жатыр. Өте қуаныштымын. Себебі 5 күннен кейін туған күнім. Мұның өзі мен үшін үлкен сыйлық. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл үйде жұмыс жетерлік. Жігіттер далада қар күреп көмір тасып жатса, қыздар да құр отырмай үй шаруасын дөңгелетіп жатыр. Аяла жасағының волонтерлары жұмыла іске кірісіп, бар шаруаны бір сағат ішінде тындырды. Сөрелер шаңнан, аула қардан арылды. Еріктілер қарияларға қолғабыс етуді әдетке айналдырғандарын айтады. Жетісу мемлекеттік университетінен келіп тұрмыз. Бұл біздің бірінші жұмыс емес, осылай зейнеткерлерге көмек жасап жатқанымыз. Бұл топтың мақсаты ең біріншіден қоршаған ортаны қорғау және де көмекке мұқтаж жандарға көмектесу. Биыл еріктілер жылы болғандықтан біз көп зейнеткерлерге қол ұшымызды беруге тырысып жатырмыз. Еріктілікті берік мақсат еткендердің бірі Нұрбақыт Нұрсейіт қызы. Жетісу мемлекеттік университетінің 2-ші курс білімгері, Райзап клубының мүшесі. Аптасына 3 сағат уақытын айналайын балалар үйінің тәрбиеленушілеріне жұмсайды. Жас студент оқушыларға ағылшын тілін тегін үйретеді. Қоғамға өз пайдасын тигізе отырып, білімін де шыңдайды. Осы Райзап еріктілер тобында 2 жылдан бері еріктілік қызметін атқарып келемін. Айналайын балалар үйінде сабақ беру қуаныш сыйлайды, өйткені басқаларға білім үйрету. Бұл менің мамандығым болғаннан кейін педагог ретінде маған өте ұнайды. Ол біздің міндетіміз сияқты болып кеткен. Неге екенін бірінші курстан бері атқарып келе жатқаннан кейін қиындық тудырмайды, аптасына үш рет.
Бүгінде айналайын балалар үйінде 94 тәрбиеленуші бар. Олардың мектептен тыс уақытта ағылшын тілін ақылы меңгеруге мүмкіндігі жете бермейді. Сондықтан еріктілер өткізген әр сабақты мұқият тыңдап, тақырыпты қалт жібермеуге тырысады. Нәтиже айқын, шәкірттердің шетел тілін үйренуге деген ынтасы жоғары. One, two, three, four, yummy, chocolate, give me more, five, six, seventeen, my favorite chocolate, give me more. Еріктілердің еңбегі мұнымен шектелмейді. Олар қоғамда болып жатқан шаралардан қалыс қалмай, ұйымдастырушы ретінде де өз септігін тигізеді. Мәселен, RoboZ клубының волонтерлары оқу ордада мамыр айында өтетін облыстық олимпиадаға дайындалып жатыр. Робототехника негізіндегі байқауға 14 мектеп қатыспақ. Еріктілердің мұндағы басты міндеті сайыс ережесі мен тапсырмасын даярлауда көмек көрсету. Қазір олар робо жарысқа арналған трасса әзірлеуде, ал болашақта лабораториядан үйренгендерін оқушылармен бөліспек. Волонтерлік дегеніміз ол жаңағы тек қана далада көше сыпырып деген сияқты жұмыс қана емес, ол жаңағы осы ғылым саласында немесе да басқа да салалардағы өзінің септігін тигізу. RoboZ клубының волонтерлары біздің лабораторияға келіп, өздері жаңағы робототехниканы меңгереді. Бүкіл робототехникаға қатысты ғылымдарды меңгереді және сол алған білімдерін мектеп оқушыларына да үйретіп, жаңағы өзінің бізге деген көмегін тигізеді. Айта кетейік, Жетісу мемлекеттік университетінде еріктілер ұйымы 9 жылдан бері жұмыс атқарып келеді. Биыл президент бастамасына сай олардың саны 2 есе артқан. Түрлі бағытты қамтитын 13 волонтерлік клуб бар. Онда 200-ден астам студент белсенді қызмет етеді. 80 ерікті білім және ғылым министрлігінен тиісті түрде өзінің жұмыс ақысын алады. Білім орда басшылығы жәрдемге даяр жастардың жыл сайын артып жатқанын айтады. Айзада Оразалы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Шартарапқа шолу жасасақ. Үндістанда әйел адамдарға ерлермен қатар әскери қызметтерді атқаруға мүмкіндік берді. Ал ақшта табиғи апатқа байланысты төтенше жағдай жарияланды. Кезек Жаһан жаңалықтарында. Үндістанда әйелдер полковник лауазымнан бастап одан да жоғары қызметтерге тағайындала алады. Елде нәзік жандыларға әскери қызметтерді атқаруға рұқсат берілді. Енді қыз-келіншектер ер адамдармен қатар командалық құрамда бірге иық тіресе еңбек етеді. Айта кетсек, полковник шеніндегі қызметкерлер 850 адамнан тұратын батальонды басқарады. Ақшта төтенше жағдай жарияланды. Оған елдегі нөсер жауын себеп, салдарынан өңірді су басқан. Әсіресе штат астанасы Джестон қаласындағы жағдай қиын болып тұр. Мұнда өзендегі су деңгейі 11 метрден асып арнасынан тасыған. Мамандардың айтуынша соңғы рет мұндай көрсеткіш 1983 жылы тасқын кезінде тіркелген. Жолдарды су басқан, сондықтан тұрғындар қайықпен қатынауға мәжбүр. Ал билік нөсер толастамаса 3500-нан аса ғимаратқа нұқсан келуі мүмкін дейді. Конго Демократиялық Республикасына жан түршігерлік жол апаты болды. Салдарынан 14 адам қаза тапты. Дені балалар. Тағы 30 азамат жарақат алған. Қайғылы оқиға ел астанасы Киншаста болды. Мәліметтерге сенсек, тас тиген жүк көлігі бірнеше көлікпен соқтығысқан. Анықталғандай көлік жүргізушісі тізгінге ие болмай қалған. Алдын ала болжам бойынша оған тежегіштің істен шығуы себеп болуы мүмкін. Қазір оқиға орнында мамандар жұмыс істеп жатыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қазақстанның Гиннес рекордтар кітабы жаңа рекордпен толықты. Нұрсұлтан қалалық мемлекеттік академиялық филармониясы 75 күйді тоқтаусыз орындады. Бұл өнер ұжымының Алтын Орданың 750 жылдығына тартуы. Биыл Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен ұлы ұлыстың мерейтойын лайықты атап өту қолға алынған. Оған тарихшылардан бөлек өнерпаздар мен мәдени ұжымдарда белсенді кірісті. Концерт джаз композитор Айбек Әрінбектің «Алтын орда» күйімен басталды. Бұл талантты домбырашының төл туындысы. Бұл күйенді осы президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев «Алтын ордан 750 жылдығын осы халықаралық деңгейде тойлаймыз» деп осы халыққа жария еткеннен бастап, өзім ішінде бір ой туды, «Алтын ордаға неге өзім шығармашылымнан бір күй арнамасқа» деген. Бұл күйде
андай қазақтың жаңа бұрынғы ата-бабамыз батырларымыздың жаңа бет бейнесін, рухтылығын, жігерлігін көрсетуге тырыстым негізі. Қазақтың ұлттық аспаптары күй атасы Құрманғазы, Тәттімбет, халық күйлерінен бастап Моцарт пен Гранадостың, Монти мен Жироның әйгілі шығармаларын да қазақша сайратты. Өнерпаздар домбыра мен қылқобыздың құлақ күйін келтіруге 4-5 секунд үзіліс жасап қана отырды. Сөйтіп 75 күйді 3 сағат 44 минут 12 секундта ойнап бітті. Сөйтіп Қорқыт этно ансамблі Қазақстанның Гиннес рекордтар кітабына енді. Бұл Алтын Орда мемлекетінің 750 жылдығына алғашқы мәдени тарту болды. Мәдениет қайраткері, саз тобының көркемдік жетекшісі Шолпан Ділдәбекқызы қыз жігіттерінің талантына, еңбекқорлығына шүбә келтірмеді. Сондықтан мұндай концерттің ақпараттық энциклопедиялық анықтамалыққа лайық екеніне сенімді болды. Себебі ұжымның бірегейлігі ондағы әрбір өнерпаз бірнеше аспаптың құлағында ойнайды. Оларға аз уақыт ішінде 75 күйді нотасыз үйрену қиындыққа соқпаған. 20 күн тәулік бойы дайындалдық деп айтуға болады. Себебі таңғы 8-ден кешкі 3-ке дейін балалармен нақты 20 күн жаттадық. Осы уақытқа дейін 35 шамасында шығармамыз жатқа жаттаулы болса, осы 20 күннің ішінде қалған 40 күйді шығармаларды жаттадық. Гиннес рекордтар кітабының мақсаты адамзаттың тарихы мен мәдениетін келер ұрпаққа үлгетіп көрсету, насихаттау. Қазақстандық Гиннестің тізіміне осыған дейін жекелеген тұлғалар, таңғажайып оқиға куәгерлері, шығармашылық топтар да кірген. Ал Қорқыт саз ансамблі алғаш рет нон-стоп режимінде музыкалық шығармаларды кідіріссіз, нотасыз бір деммен орындауға бағытталған ұжым. Бұлардың ерекшелігі, бұл рекордтың, бұлар нотасыз ойындаймын деп отыр. Сондықтан, яғни үлкен шеберлік деңгейді. Жалпы әлем деңгейінде Гиннес рекордтар кітабында ұлттық аспаптар мен ұлттық шығармаларды үзіліссіз, нотасыз орындаған ондай рекордтар жоқ. Гиннес рекордтар кітабында 1 сағат, 1 жарым сағат, бірақ та ұлттық аспаптар емес, неше түрлі енді классикалық шығармалар орындалған, бірақ та ұлттық шығармалар мұнда деңгейде орындалмаған. Не тәуелсіздік қауымдастықта да, Европада да, Азияда да, жалпы әлемде мұндай болмаған нәрсе. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Хабарын жалғастырамыз. Талдықорғанда белбеу күрестен Қазақстан чемпионаты өтті. Өркен спорт кешенде ұйымдастырылған сайысқа еліміздің әр өңірінен 200-ден аса балуан жиналды. Бірнеше салмақ дәрежесі бойынша күш қарымын сынады. Бас жүлде үшін барын салды. Өйткені үздік шыққандарға спорт шебері атағы қоса берілді. Еліміздің әр өңірінде кезегімен дәстүрлі түрде өтетін жарыс биыл Талдықорғанда ұйымдастырылды. Чемпионатқа 23 жасқа дейінгі жастар қатысып, өз арасындағы мықтыны анықтады. Қатысушылар қатарында болашағынан үлкен үміт күттіретін жастар жетерлік. Бірі жергілікті балуан Саян Құрманғалиев. Белбеу күреспен 5 жылдан бері айналысады. Осы уақыт ішінде халықаралық турнирлерде жеңімпаз болды. Қазақстан чемпион атанды. Өзіміз жерде, өзіміздің елде жеңімпаз болуға тырысамыз. Дайындық өте жақсы болды. Збордан збор Алматы облысы жақсы дайындалдық. Жарыс қорытындысы бойынша командалық есепте бірінші орынды Қызылорда облысының балуандары жеңіп алды. Күміс жүлдені Түркістан өңірінің спортшылары иеленді. Үздік үштікті жетісулық жастар түйіндеді. Жарқын Нұрланұлы, Жай Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Атадан мұра, ұлы даланың жеті қыры жобасы аясында Балқаш ауданында көкпар тартысы өтті. Республикалық шара Қазақ елінің қос барысы Ұлан Рысқұл мен Руслан Әбдіразақовқа арналды. Аймақта алғаш рет ұйымдастырылған ұлттық ойынға 300-ге тарта білекті жігіт қатысты. Жер жаннаты Жетісу өңірі мен елдің өзге облыстарының көкпаршылары бақанаста бас қосты. Ұлттық ойынның бұл түрі тұлпардың төзімділігін ғана емес, сонымен қатар шабандоздардың шеберлігі мен шымырлығын сынайды. Білекті палуандардың құрметіне арналған додаға жалпы саны 300-ге жуық спортшы қатысты. Араларында спорт саңлақтары да бар. Бұл жолғы турнирде ойыншылар жаппай және топтық көкпар бойынша сайысты.
бүргенді көріп отырсыздар, жаңағы барлық облыстардан, оңтүстіктегі Түркістан облысынан, Жамбыл облысынан, Алматы облысынан көптеген жігіттер келіп, осында өздерінің өнерлерін көрсетіп жатыр. Спорттың бұл түріне өңірде қызығушылық жоғары. Жастарға ұлттық ойынды насихаттау, таныстыру мақсатында мұндай ойындар жиі ұйымдастырылады. Жалпы көкпар ойыны елде ғана емес, қазір халықаралық деңгейде де танымал. Постоянно көкпар шауын, жаппай көкпар, команда көкпар. Хобби ғой енді көкпар деген. Көкпар десе қазақтың балалары жерге отыра алмайды ғой. Бүгінгі салымнан 3 салымын қолға жеткіздім, қанжығалап 50 мыңнан. Турнир қорытындысы бойынша жалпы командалық есепте Алматы облысының спортшылары жеңіске жетті. Жеке сайыста Түркістан өңірінің көкпаршысы Қайролла Жарымбетов пен жетісулық Ынтымақ Әліппаев ерекшеленді. Олар медальдармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжеркенова, Ербол Атантелов, жетісу телеарнасы, Балқаш ауданынан. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.